кәдімгідей ше. Бұл жерде ше отқа май салып отқан біздің ұлдана ғой. Бұл ұлдана мен сөйлеп алайыншы өтініш. Жоқ, мен тыңдап ал сен. Аша ханым, есіңізде ма? Жоқ, тыңдандар. Мені қашан сөйлетесіз, бәрібір тыңдайсың, құлағыңа баратын деп тыңдайық. Гүлнармен Әлімжан жұп болмай тұрған кезде де, жұп болғаннан кейін де мен айтқан едім. Гүлнардың сезімі бар дедім шынайы. Шындық деген көзге ұрып тұр ғой, сол кезде осы қатысушылардың барлығы айтқан. Сен көре алмайсың, сен андайсың, сен мындайсың деп. Мінекей жемісі шығып жатыр. Жаңа мен бастап айтып едім, көріп тұрсаң тіпті құлағын ашып тыңдауға намыстанады, өйткені бұл шындық. Ұялып отыр. Әлімжан, сен Гүлнарға деген сезімінің жоқтығы соншалық, мына жерде отырып алып, жарайды, онда біз жүрмей кетеміз, бізге маған бәрібір деп қоясың да, сонда сенің сезімінің құны осы ғана ма? Демек, сенің әңгімеңнің рас екендігі бүгін дәлелденіп отыр. Бүгін дәлелденіп отыр. Ұлдана, сен сезім туралы, сен біреуді күшті бір әңгіме туралы сен айтпай-ақ қош. Ұлдана, сен қоя тұршы? Әлімжан, айтаға. Маған айтып атыр да, сенің қандай себеппен келгенің белгілі болды деп. Мен Ұлдананың қандай келген себебін білем. О жерге шығып, қанша халықтың алдында бишара болып, сондай бір бишаралық қалыға түсіп, шашын алдыртып, сондай қасиетсіздік нәрсе жасап, бүкіл былайша келгенде ата-бабасының несі отырда, кір келтіріп отырда, бұл ұят нәрсе жасап. Ертең бұл сенің өмір бақи тарихында қалатын нәрсе. Әлімжан, қазіргі әңгіме Ұлдана жайлы емес, өздерің жайлы болып отыр. Әлімжан және Гүлнар арасындағы қияр мен қиярдың көкесін жасап жүрген сенсің, Әлімжан. Бұл жерде өтірікші, Гүлнар да емес, Гүлнар да әсел де емес. Бұл жерде нағыз суайды, өтірікші, нағыз сенсің, Әлімжан. Өйткені кәдімгідей сөзбен емес, Құдайым-ау, іс-әрекетпен дәлелденіп жатыр, сенің нағыз өтірікші суайт екенің. Ұлдана қаларға сөйлеп. Ұлдана, мен саған айтып. Ұлдана, сенің пиар үшін келгенді жалғыз мен ғана емес, мына жерде қатысушылардың бәрі біледі. Ұлдана, сен назарбай сенің екізді болыпсың. Ұлдана, сен тыңдалың беріп отыр. Болды, тейліңіз. Маған сөйледеп атырған не болды сонша, еркексің ғой, кішкене басылсаш, ол қыз кішкене сыйласаңдаршы, пожалуйста. Бұл жерде мен негізі, Гүлнар екеміз көп ұрсып қаламыз, шындашы, кеше де ұрыстық, кеше Әлімжан дәлелдеді жақсы көретін. Мен мысалы, кешірім сұрайын кешең үшін, кеше мен жаман айттым, ейтсін деп. Бүгін Гүлнар содан кешірім сұраймын, жылап отқан көріп отырмшы. Кеше мен сені жамандаған кезде Әлімжан қорғап шықты сол кезде. Ал сендер отырсыңдар, Әлімжан пиар үшін келді, анау егер Әлімжан Гүлнарды жақсы көрмесе, кеше отыра беретін еді. Просто бұл жерде Әселге айтқым келеді. Әсел екі жастың ортасына есі түскен кетеді. Пожалуйста, ешқайсың араласпаңдаршы. Олар бүгін ұрсат, ертең достасады. Ұлдана, Гүлнар, тоқтаңдаршы. Мына жерде шынымен Әлімжан екеуміздің арамызда көп түсініспеушіліктер бар. Бірақ ол неместі ол мен жақсы көрмейді деген нәрсе емес. Ол менімен пиар үшін жүріп жүр деген нәрсе емес. Біздің арамызда, мен айтпаймын, бәрі керемет, болашақта бәрі керемет болады, бітті осылай деп. Мен тырысып жатырмын, бәрі жақсы болғанына, ол да тырысып жатыр. Әлімжан мінезі бар, ол бәрін айтқан, ескерткен, осылай ашуланып кетеді. Жай менің де мінезім бар, екеуміздің де мінезіміз бар, болашақтағы не болатын, қалай болатын мен білмеймін, бірақ бұл жерде тырысып жатқан мен ғана. Өзімді өзгертуге. Әлімжан мен жақсы көрмейді деп айтпаймын. Сендер білмейсіңдер біздің ортамызда не болған. Әлімжан мен қатты жақсы көреді, мен оны сезем де, сенем де, білем де. Дәл солай мен де жақсы көрем. Сендер білесіңдер біз қалай жүретінімізді. Бірақ үлкен проблема бар. Ол шынымен мен бас тастағысы келеді. Сосын мен қорқамын. Мен жаңада кеп айғайлап кетіп жатсың. Жаман көзбен қарап жатсың да, қорқамын мен. Мен сен жамансың деп айтқан жоқпын. Саған бәрі бітті де демеймін. Бірақ неден қорқасың? Әлімжан саған қол көтере ме? Жоқ, қол көтермейді маған. Ондай емес, ондай болмай-ақ қойсын. Бірақ та, Әлімжан, мен түсінемін эфирді, бәрін түсінемін, бірақ мені наяқта бүкілін көзжесен түсіріп тастайсыз, мен подругам жылап отыр да, и мен қалайым мен жігітіме мақтанғанымды. Болашақта менің жігітім деп мақтанған, болашақ күйеуім деп, бірақ мен аяп мені біреу подругам жылап отыр да, мен ондайды қаламаймын. Неге солай болмасқа, неге мен ғана өзгерем, мүмкін сен де шамалы өзгересің. Мен сенен көп іштенге сұрап атқан жоғым сұрамайым да. Пока что арақатынасымыз тоқтатқым келеді, мен ойланғым келеді шамалы, өз-өзіме келіп алғым келеді. Ашаған монстрды айтсам олар? Жоқ, болмайды, Әлімжан айтады. Ашағам жалпы шынымен арамызға ешкімнің түспегенін қалайым Ашағам. Өткені мен Гүлнардың өзіне айтқам. Гүлнар, кәдір осы сенің айтқаныңнан дау туып қалуы мүмкін. Маған болмаш бір көп, маған сенің әнің күшті деп жазып жатқандар көп. Сондықтан да солардың жансая біреуі ғой. Сондықтан да сен бұдан қазір дау туып қалып, екеуміз ренжісіп қалуымыз мүмкін. Әркім әртүрлі ойлайды. Сондықтан да кәдімгі ашылам келіп жүрмейін. Үшеуі маған қарап бақырады да даусын көтеріп. Ол дұрыс. Кәдір мынау эфир бітеді, сосын қайтып көр сен, сосын. Эфир бітеді, сосын қайтып көр. Сенің маған бізгалятының қандай екенін көр. Рахмет, айналайын, ондай көзіңді бар емес па? Ондай мінезіңді басқаларыңа жасап аларсың, маған жасамай-ақ қой. Мен кетпек түгіл 4 рет кетіп қалам, 4 рет кетіп қалам. Егер сондай мінез көрсететін болсаң, жарайды, болды. Ашаным, айтам болам ба? Микрофонға айтылмаған сөз, бірақ менің ойымша ол ашудан айтылған сөз секілді. Әлімжанға айту бойынша Гүлнар осымен бітті деп жатыр. Бәлкім бәрі ашумен жасалып отырған шығар. Арты жақсы болады деп сенейікші. Ұлдана. Жаңа айтып жатырды, араласпасын, ешкім бүйтпесін, өзіміз шешіп аламыз. Неге араласпайды? Сендер қаншама халықтың алдында махаббат құлдыңдар. Сендер халыққа жаңағындай отчет беріп, одан кейін бізде өз пікірімізді айтуға бұл жерге құқылымыз. Ақыры, ешкім араласпаған қаласаңдар, онда кетіңдер бағдарламада не істеп отырсыңдар? Ақыл сұрамай қояқшы өтініш, тақырбастан сұрамай қояқшы өтініш. Мен ақыл айтып жатқан жоқпын. Мен сұрамай қояқшы өтініш. Қалай қарайсыз сіздер қатысушылар? Әлімжанды неғып жексұрын қыласыңдар? Әлімжан жақсы көреді. Мен жақын достарым ғой, қастарымда мен жүремін. Гүлнардың да досымын, Әлімжан да. Мен ылғи жүремін де жандары. Мен білем бір-бірін жақсы көреді. Просто Әлімжан кішкене эмоциямен айтып қалды, кішкене ашулымен айтты да. Ашығаным, Әлімжан қатты жақсы көреді. Бірақ кішкене Гүлнарды тарапынан да несі бар да, кінәсі Ашығаным. Ол қазір үйленбей жатып, қазір істеп атқан нәрсе Әлімжанға. Енді ертең күні үйленіп атса, Аша ханым. Ертең күні үйленіп атса, не болады Аша ханым? Каблуктың астына кіреді ғой? Дәулет. Мен айтсам бола ма? Сен қасиеттісің. Жоқ, мен түсінбеймін да, бұл жерде отырып алып, Әлімжанның мақсаты елдің алдында менің қадір қасиетім түсіруді. Қатысушылар давайте, қасиетсіз деп айтайықшы, бейтейікші, сөйтейікші дейді да. Сен бұл жерде нағыз маск киіп отырған адамсың, Әлімжан. Нағыз маск киіп отырған адамсың. Сөзім сөз, осы бағдарлама біткенше сенің қандай екенің барлығы көретін болады. Міне бүгін сенің қандай екеніңнің бірінші дәлелі. Енді қасиетсіз деп айтып көр. Аша ханым, бұл жерде кішкентай ғана қызғаныштан туып отқан дау бұл. Негізі өтте болмайтын нәрсе. Жай ғана пікір білдірді, оны дұрыс қабылдау керек еді. Ұлдана, сен ренжіме, мен саған қатты сөйлегім де келмейді, не істеймін. Сен бірақ әрбір жерде қазбалап, қай жерде шу, қай жерде дау, сол жерде жандырып отырасың да. Сен тоқта біреудің қатты айттың дейсің де, сен де Даринаға қатты айттың ғой, шегесің, шегесің дедің, қалай қарадың мынандай бетсіз қызға дедің. Сенің қасиетсіз екенің өтірік па не? Сенің өтірік? Сен мен қасиетсіз екенің дәлелде қазір осы жерде. Айтты ғой шықта дәлелде қасиетсіз екенімді. Ашағаным, мен айтпай жүргем көп нәрсенше. Айт, қазір айт. Ұлдананың мынандай мінез ұнамайды маған. Қандай? Өзін сүттен ақ судан таза қылғысы келеді ше, бірақ маған әр жігітке барып асылатыны. Менің аяғыма да отырған кездері болды. Шын айтайын, менің аяғыма отырған кездері болды. Келіп ше, мен гитара семелде отқанда менің аяғым отырған кездері болды, кәдімгідей, арқама жатып ше. Менің сол кезде айтқан, Ұлдана, айта алмаймын да, ұял, мен кішкене бүйтсем, жоқ, жабысып алады да адамға. Сен осы қасиеттілігің ба айтшы, неге өзіңді сүттен ақ судан таза қылуың керек, Ұлдана? Әлімжан, бұл жерде барлық қатысушылар біз бір-бірімізбен доспыз. Мен сенің аяғыңа отырғаныңды жоққа шығармаймын, отырдым. Достығым ес сенікі, сенікі достығым ес. Мен саған де сезімім бар деп ойлайсың ба, Әлімжан? Бәрін шындықты айтамыз ол көрдің ба? Күлкімді келтірмеші, Әлімжан. Ұлдана, сен маңдайсың да? Сен өзіңе шынмен де көп аласың, Әлімжан. Сен өзіңе шынмен де көп аласың. Олжас, мен айтып алайын, бітіріп алайын, мен айтамын да қанса. Сен жеңілгенге де жақсың, алдында Гүлнарды бірнесе айтса, Гүлнармен не істеп жүредім, енді Гүлнарды жақсатқа шығарып, енді мені жаманатқа шығарып отырсың. Мен шындықты айтам, жақсы жаман деп мен бөлмеймін. Ситуацияға байланысты, болып жатқан әрекеттерге байланысты мен всегда шындықты айтам. Мен Гүлнарға, Гүлнармен пікірім келіспейді деп мен өмір бойы оны жаманда өтпеймін. Сенің қандай екенің просто бетің ашылып жатыр бұл жерде. Аузыңды жапшы бол, қашан шыдауға болады? Сен кімсің мен аузыңды жап тұратын? Сен кімсің мен аузыңды жап тұратын? Олжас. Жақсы, басылайық. Өзіміздің сөзін шындамай қойықшы өтінші. Жоқ, қатысушылар. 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 Ұлдана. Ұлдана. Ұлдана, мен сені қыздың қасиет көріп қан жоқ. Әлімжан, тыңдаш мені. Шақат. Үміткерімізді шығарып салайықшы. Таныстық жалғаспайтын болды ма, сонымен не? Жалғаспайды. Таныстық жалғаспайтын болды, Жансая, соңғы сөзіңізді айтып қалыңыз. Себебі сіз жайлы, рас менен теледидар алдындағы отырған көрерменіміз, сіз жайлы жаман ойлы болып қалуы мүмкін. Айтайыншы, негізінде мен де ата-анам, бауырларым, туысқандарым көріп отыр бұл жерде. Және де жаңа маған тіл тигізіп, қияу, мияу, қазақи деп Гүлнар айтып отыр. Мен оған тіл тигізген жоқпын ғой. Бұл жерде бар болғаны тек Әлімжанға мен аға ретінде өнер адамы болғаннан кейін шын жүректен просто сыйластықты жаздым да, әніңіз керемет екен, өнеріңіз өрге жүрсін деген сияқты пікір жаздым. Одан артық ешқандай отношение болған да емес, жазған да емеспін, өзін бет отыр ғой. Сосын Ерболға айтқым келетші, мен мүлдем шатасыппын, шыны керек бұндай адам деп ойлаған жоқпын баста. Ұнаттым, сабырлы, барлық нәрсесі ұнаған болатын, бірақ шын мәнде бірде былай, бірде былай екен. Мен ешқашанда жылаған емеспін, бірақ Әлімжанның сөзі, Әлімжан, сен бұлай жерде ойлайсың, ел сабырлымын, сен шын мәнде қандай адам екеніңді мен алдында эфирден тыста барлығы көрді, жылағанмын, сенің Әлімжан, мен ешқашан саған өзім тесіп бастаған емеспін, всегда сен бастайсың, өтірікшісің, қасиетсіз деген сөздің қандай екенін білесің ба сен деген? Қасиетсіз екенді шықта дәлелде онда. Қалыққа ешқашанда күшті болып көрінбе, Әлімжан. Менің бар кінәм шындықты айтатыным шығар. Бірақ мен ешқашанда біреуге жағымпаздану үшін өтірік жасамаймын. Осы жерде әдемі болып отырасың да сыртқа шыққасын. Кәдімгідей нағыз жылататын адам сенсің. Оған көп адам куә болған алдында әсел де айтты, сыртқа шыққасын еңкіл деп жылатын дейді. Өйткені сенің қандай адам екеніңді шын мәнде, Әлімжан. Нағыз суайт, сен өзіңсің адам көбіне қатысушылар сөзді айтатын, шын мәнде өтірікшісің сен өзің. Аша ханым, мен кешірім сұраймын шынымен ше. Мен Ұлдана шындық айтқаннан кейін мен де шындық айтуға көштім. Менің өтірікші суайт қасиетсіз екенді қандай шындықпен дәлелдей отырсың? Мен қазір осы жерден тоқтатамын. Бәріңіз тынышталыңыздаршы. Маған да оңай соқпай кетті. Жансая, кәдімгідей бүгін студиямыз барлықтары не болған білмеймін, шынайы эмоцияға беріліп, кәдімгідей еңіреп жылап жатыр, тіпті Ұлданадан күтпеген жайт бүгінгі біздің көріп отырғанымыз. Жансая, барлығы дұрыс болады, барлығы жақсы болады. Өзім қарап отырсам, сәл-пәл психологиядан жалпы менің де хабарым бар. Өзіңізді жақсы қыз ретінде қабылдап отырмын. Ерболдың айтқанына қосылмаймын. Менің өзімнің жеке пікірім, әр адамның өз пікірі бар деген сияқты. Дегенменен ата-анаңызға сәлем жолдаймын, кешірім сұраймын, сізге қатты бір сөздер айтылып жатса, тиіп кетіп жатса. Бір қателік жібердіңіз, ол қателік менің ойымша инстаграмда дайректке емес, барлығы көретін, хат жазатын, комментарийға жазсаңыз, ондай дау тумайтын еді менің ойымша. Ұлдана. Ұлдана, сені сабырлыққа шақырам. Жансая, сәттілік тілеймін, бақыт тілеймін, амандығыңды тілеймін. Өзің тілектес болып жатсың, енді ағам деп, құрметтеп жатсың Әлімжанды. Дегенменен ер азаматқа бұдан бұлай менің ойымша жазудың керек жоқ секілді. Елгі өзіңізді көзіңіз жеткеннен кейінде. Негізінде ол жазылған Аша ханым, ол дайретке де бармаған ғой негізінде. Түсінікті барлығы. Жансая, сізді тезек шығарып салғым келіп отыр, себебі сізден ұялып отырмын. Сізге рахмет келгеніңізге. Сәттілік. Ербол, шығарып салшы. Өтінішім. Жайғаса қой орынға ер бол. Аша ханым, олдан асырға жіпесе бола ма? Тым жақын әрі тым алыс, әрі мұң, әрі қуаныш. Амалам қанша білдірмей, бәрінде сезіп тұрадыш. Соң үлкен далға ұласты. Әлімжан, сен үшін тіпті бір емес үш жан. Өз жасын тая алмай жатырмын. Бәлкім, қате өзіңден кеткен болар. Бір емес, екі емес. Кешіріңіз, мен айтсам, бір нәрсе айтсам болады ма? Айта қойылдана. Мен... Ашағам, қателік өзіңізден деп атысы ғой. Шынымен де... Бір емес, екі емес, так, мен алдында айтқам негіз Олданаға. Олдана, егер мен саған қарап сөйлейтін болсам, менің бетіме түпу деп түкір деген. Ал сен маған сөйлейтін болсам, мен саған түкіретін болғам деген. Мен жоқ, түкірген жоқ оның бетіне. Бірақ шекарадан асып кеткен өзі ше, тағы маған сөйлеп қой, шыдай алмай. Бірақ негізі екеуміз алдында сөйлеспейтін болып келіскен едік негізі. Ол маған сөйлеп қой. Мен алдында айтқам, Олдана, бір күні болмасын, бір күні осындай қатты сөздермен мен ашуланып кетем де саған айтып тастаймын. Мен сені жылатқым келмейді, мен саған қатты сөз айтқым келмейді. Мен сені сыйлағым келеді барымша. Сондықтан да бір-бірімізге сөйлемей-ақ қояйық деп сіздің көзіңізше мен осылай келіскен тұғымыз. Және де бұл бір емес. Менің айтқан сөздерім мүмкін оның намысына тиген шығар. Мен бірақ оны шынымен мына жағымен айтқан жоқпын. Бер жағымен ғана айта салдым ше. Шынымен оған мен ондай нәрсе тілемеймін, бірақ осы жердегілердің бәрі мінеке қараңызшы. Әділетте, Алмаста, Олжаста, Назарбайда, Дәулетте, Бекзатта ешкім Ұлдана туралы жақсы пікір айтпайды. Неге? Бір кішкене бір бәле істе қойса болды, бір дұрыс емес нәрсе. Мен сені жақсы жігіт деп жүредім, сен 200 екенсің ғой. Сен топас екенсің ғой деген әңгіме айтады да, ал кімнің жүрегіне батпайды ол. Мынаны айтыңызшы, Аша ханым, мынаны айтыңызшы енді. Мен сөйлеп алайын, до конца аяқтап тастайын. Дарина ше? Дарина деген кеше ғана өзі әрең деп мына аяғын темір салдырып, сол өзге дейін. Бірінші, Даринаның жүрген жолымен жүріп алсын ше? Аяғына темір салып әрең деп осы біздің адамдардың қатарына қосылған адам да. Ал оны сен шылым шегетін адамсың, сен жаңағы ішкіш адамсың, сен клубтан баса алмайтын адамсың деп айту адам намысына тимей ме? Айтыңызшы. Әлімжан, мен айтайын. Ал мен, Аша ханым, мен халықтың алдында, өнер адамында, мен халықтың бүгізге дейін қарғысын алған емесім, алғысын алып жүрген азаматпын. Ешкіммен жақсы бата алмасам, жаман бата алған емесім, Аша ханым, шынымен. Сондықтан да маған ондай сөз айтуға Ұлдананың ешқандай қақысы жоқ, менің оған жаман сөз айтуға ешқандай қақым жоқ. Егер маған ол қайтарады екен, мен оған сондай сөзбен қайтарам. Қыз бала деп сыйлаған сайын еркек адамның басына мінбеу керек. Ол ұят нәрсе шынымен ше. Тағы да, міне Әлімжан, байқайсың ба, Алмаста, анауда, мынауда жақсы пікір айтпайды деп, тағы да сен мені жерге тығып отырсың, иә? Сонда бұл бір, екіншіден, Әлімжан, сендер мені жақсы білесіңдер, мен всегда өз-өзімді алып шығамын, менің ер мінезді екенімді білесіңдер. Иә, мүмкін мен сенің алдыңа отырған шығармын, иә? Мүмкін менің білесіздер сіздер менің Алматыда ешқандай қорғаным жоқ екенін, иә? Менің ешқандай қорғаным жоқ екенін, мен Алматыда жалғыз екенімді. Сондықтан да менің мінезім осындай тік. Мен всегда өз-өзімді алып шығамын. Мен всегда өзімді қорғау керекпін. Өйткені осы жерде отырған қатысушылардың барлығы маған жабылып пікір айтады, иә? Одан кейін сен ешкім демесең саған ештеңе демейді ғой. Мен егер саған Әлімжан мен сен тыңдадың ғой, енді тыңда мені. Мен сен тыңдадым ғой, енді мені тыңда. Сен айтып жатсың, екеуінің әңгімелерім тіпті таусылмайтын сияқты. Ұлданай, сен айта қойшы. Жоқ, бетіме түкіріп кетерсің дейді, біз оның алдыңғы эфирлерді көрсең, біз деген бір-бірімізге пікір айтып жүрміз, иә? Біз, мен саған бір алдынан бері үндемей келіп, бүгін айтып тұрған жоқпыз ғой. Оның алдында сен айттың, мен қайтардым деген сияқты сөйтіп пікір айтып жүрміз, иә? Бірақ сенің бүгінгі айтқаның сен деген ер адамдардың мүмкін мен ерімізден шығармын. Жасыңды тыйып ал, сәл, Ұлдана. Ұлданай. Негізі бізде былайда, Шаханымшы, Ұлдана бағаны бер жазын тие алмай отыршы. Бізде мынандай ғой, оның үстіне бұл азынан бері ауырып отырды, оның ешқайсысы білмейді, мен азында көрдім, ауырып отырды. Енді бірі білсе, бірі білмес, Ұлдана құтық қой отыршы. Мына жерде бізде мынандай да, біз 24-23 қатысушымыз ғой. Біз біреуді жамандасақ, 23-міздің бәрін соны қосылып жамандаймыз. Бізде уже сондай әдет қалыптасып кеткен бірінші фестен бастап. Неге? Алмас сен кешегі эфирден, кеше мен те солай болды. Бүгін Ұлданан енді айтпай қойын. Бірінші эфирден бастап, біз Ұлданан, мен өзімде келіспеген кездерім болды, мысалы. Жаңа, Даринаның жағдайы бар ғой, мен де айтқам сол кезде, немене келсем Даринаға тисесін деп, мен сол кезде Даринаны жақтаған болатынмын. Соны жаңа Әлімжан айтып тұр. Әлімжан, сен айтып жатсың ғой, қат сөйлемей қойын, сен айтып жатсың, мен халықтың теріс батасын алған емеспін деп, иә? Дұрыс, мен сені как жігіт ретінде, осы жерде ең сыйлы адам ретінде білемін. Кеше де қатты айтты, мен оны кешірім сұрадым, иә? Бірақ бүгін мен саған айтқым келеді. Сен жігітсің ғой, осы жерде кішкене сенен қателік болды. Ұлдана жылаған сайын жерге тығудың қажеті жоқ еді оны. Просто жігітсің ба, ашуландың ба, сыртқа шығып кетсе құдай. Сыртқа шыққасын ашуланғасы кеп үндемей қоюың керек еді. Сонда сен өзіңнің қандай сыйлы, қандай қадірлі екенін көрсететінің. Сен отырып, қасиетсің, анау-мынау деген сайын оны жерге тықтың. Конечно, ол өкіріп жылайды. Оның ата-анасы бәріміз көріп отыр ғой, жерге тықпай қойын керек еді осы жерде. Дұрыс қой, Ұлданай. Ұлданай, дұрыс қой. Ұлданай. Дұрыс қой, бірақ осы сөзді бір адам ортадан тұрып, бір күні еркек болсын, қыз бала болсын айтатын еді та Ұлданаға. Мені сол маған түсіп қалды да. Енді сен айтпай қойын деді, сен айтып тұрсың ғой, мен халықтың алдында қадірлімін деп. Әңгімелеріңіз тіпті шаршатып жерді, шынымды айтайын.